базар маңындағы көлік тұрақтарының сыйымдығына келушілер наразы. Қала тұрғындарының көп жиналатын орны Исатай Махамбет алаңы мен Иманғали Құспан мешіттері. Осы маңайдағы жұма күндері өтетін шараларды автоинспекторсыз реттеу мүмкін емес. Көлік қоятын жерлерінің жартысын кейіннен салынған бизнес орталығы иемденіп, зәулім шарбақты қоршап, аумағы ат шаптырым жерге иелік етуде. Бұл да қаладағы жер бөлудегі, жер бақылаудағы қателіктер. Жол белгісіне қатысты ереже бұзу амалсыздан орын алады. Аз ғана уақытта мекемелерге келген адам шарасыздықтан тұраққа қою тәртібін сақтамайды. Қала көшелері тарылуының басты себептерінің бірі мекемелер ғимарат салуға бөлінген жер аумағының көлік қоятын бір бөлігіне темірден тастан биіктігі 2-3 метр онсыз да тар көше жолдарының екі бет қапталына қояды. Осылайша үш айрық жолдың екі бөлігі тұраққа айналып көліктер қарама қарсы тек бір ғана жол арқылы пайдаланады. Жалпы қала бойынша 145 автотұрақтар мен көлік қоятын орындар тіркелген. Бұл орындардан жыл сайын бюджетке қаржы түсіп тұрады. Былтырғы жылдың өзінде 7 миллионнан астам қаржы төленген салық ретінде. Келісім сұрамау керек, тәртіп беру керек, салдыру керек. Они зажимы деньги сидят, а мы с ним упрашивать будем. Не Дина, не Кухтен, не тағы басқалар бар. Бірдеңе болса болды, сен сол ауру бар бізде. Құқық жоқ, құқығым жоқ. Ничего, құқық бар. Тәртіп беріп талап ете беру керек, талап қою керек. Талаптар қойып отыр, талаптар орындалып отыр. Бағдар қасып қойған. Көктем базарының автотұрағында қазіргі таңда 110 автокөлік сервис алады. Ешқандай кептеліс болмайды бізде, таңертең 8-ден 8-ге дейін жетеді. Көктем базарында көкем, мен барып жүрген базар, ода не кіретін, не шығатын жер жоқ бар. Не айтып отырсың? Қалай шығатын жер бар? Өз қол жағынан шығатын жер бар. Дина базары ма? Дина базары. Керек ішіне бар. Көктем ода білмейсіз. Микрофондар білесің? Шын, неге деректерлер келмейді мен саған түсіндім. Не айтасың? Дина базар өкілдің қатысып отыр. Сіз кім боласыз? Әкімшісі боласыз. Несі қой жауап бересіз? А? Жоқ, барлығына жауап беретін адам болмайды. Сіз қай, не мәселемен жүрсіз? Сұрақ қойыңыз мен жауап. Жоқ, не мәселемен шұғылданасыз? Әкімшісі болса. Әкімшік дегені жоқ. Міні мысалы әкімнің орынбасары тұр қалауы. Оның жауап беретін өзінің масштабында не участок бар. А сіз бәріне жауап бересіз? Жоқ. Күніне қанша мен берасыз? Олайда ғой. А оның дәлелі жоқ. Бәріне жауап бересіз. Түк білмейсіз. Жоқ. Сендер бізді бүркіп айналдыр енді.